түскен туристер қаза болды сүңгуір аппаратының бөлшектерін тапқан ақш жағалау күзеті осылай деп мәлімдеді алайда марқымдардың денесі табылуы екі талай. атлант мұхитының түбіндегі төрт шақырым тереңдікте жатқан титаникті көруге түскен туристерді ақш канада франция құтқарушылары төрт күн іздеді Сүңгур аппаратының ішіндегі апатты жағдайда жеткілікті болады ау деген оттегі таусылмайынша адамдарды тауып алуға таласты. әуеде ұшақтар суда кемелер тереңдікте сүңгур қайықты көмекке тартты жалпы алғанда отыз мың шаршы шақырымдай аумақты сүзіп шыққан өкінішке қарай енді туристердің тірі қалуы екі талай бүгін қашықтан басқарылатын ров аппараты титаник жатқан жерден шамамен 488 метр қашықтықта шағын сүңгір қайығының артқы бөлігін тапты бұдан қашық емес маңнан корпустың тағы бірнеше бөлігі шықты бұл қысым камерасының күл талқаны шыққанын көрсетеді бұл бөлшектердің бірі батискафтың артқы қақпасы яғни адам өмірін сақтау үшін қажет өте маңызды бөлігі саналатын шағын суасты аппаратының күйреуіне нақты не себеп болған әзірге белгісіз сарапшылар ұр аппараты қаншама тонна қысымға шыдай алмай жарылып кетуі мүмкін деп болжайды Look, a, a, қараңыз сіз бес жастағы балаға шарды тестейсіз. ол секундқа жетпей жарылады мұхиттың астында да осыған ұқсас жағдай болды бір секундта жоқ болды дәл осындай жарылыс бірақ қатты қысыммен ішіне қарай қысылды менің ойымша ешкім не болғанын түсінбей қалды осылайша титаникті тамашалауға кеткен бес адам қаза тапты олар мұхит астындағы саяхатты ұйымдастырушы компанияның басшысы француздық зерттеуші британдық кәсіпкер және пәкістандық миллиардер ұлымен болған нұрбек бекен хабар 24, америка құрама штаттарынан